армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Шу стансасының маңында шойын жолдан шығып кеткен Астана-Алматы бағытындағы поезда қайтыс болған жасөспірім Қарағанды облысының тумасы болып шықты. Соңғы 4 айда облыста ауыл шаруашылығына 2,1 миллиард теңге капитал құйылған. Тарихи-мәдени экспедициясы Қарағанды қаласынан бастау алды. Шараға белсенді жастармен қатар жоғарғы оқу орындардың ғалымдары да қатысуда. Шу стансасының маңында шойын жолдан шығып кеткен Астана-Алматы бағытындағы поезда қайтыс болған жасөспірім Қарағанды облысының тумасы болып шықты. Апат кезінде вагонның тамбурында тұрған небәрі 12 жастағы бала терезеден ұшып кеткен екен. Алексей Мальниевтің денесі Қарағандыға жеткізіліпті. Қазір марқұмның жақындары ұлдарын ақтық сапарға шығарып салуға дайындалып жатыр. 5 жыл бойы күткен ұлдарынан Мальниевтер отбасы 5 минутта мәңгіге айырылды. Оқуда озат, үйдің мақтанышы болған Алексей небәрі 12 жаста еді. Үш бірдей вагон аударылған Астана-Алматы поезына өз аяғымен мінген баланың өлі денесі Қарағандыға бүгін жеткізілді. Тұңғыштарынан қапыда көз жазып қалған атана сұхбат беретіндей жағдайда емес. 12 жастағы Алексей остан 2 күн бұрын әке шешесі және 6 жасар інісімен бірге Қырғызстан еліне қыдыруға шыққан екен. Марқұмның жақындары апат болған сәтте Алексей Мальниевтің вагонның тамбурында тұрғанын айтады. Кейін не болғаны өзімізге де беймәлім дейді. Тек баланың терезеден ұшып кеткенін бұқаралық ақпарат құралдарынан естігендерін айтады. Қалай болғанын біз білмейміз. Анасы қазір қатты күйзеліп отыр. Келген соң бәрі анықталады. Қалай болғанда да қаралы отбасы кінәлі адамдардың жауап беруін талап етеді. Әрине, ол темір жолшылардың кінәсі. Вагондар біздің кесірімізден аударылған жоқ қой. Солардың кінәсі. Енді жауап берсін. Ал қара жамылған отбасы қазір жерлеу қамына кірісті. Қыршын кеткен Алексей Мальниевтің мәйіті апат болған шу стансасынан Қарағанды қаласына жеткізілді. Мұнда марқұмның жақындары табытқа тапсырыс беріп, туған жері Қушоқы ауылына оралады. 6 вагоны рельстен шығып, үшеуі аударылған пойыз апатынан көз жұмған баланың денесі жер қойнына ертең тапсырылады. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Соңғы 4 айда облыста ауыл шаруашылығына 2,1 миллиард теңге капитал құйылған. Бұл көрсеткіш өткен жылға қарағанда 26%-ға төмен. Сондай-ақ Жезқазғаннан басқа қалаларға инвестиция тартылмаған. Қазагро ауыл шаруашылығы өндіріс кешені биыл өңірімізге 9,5 миллиард теңге несие бөлген. Алайда оның 2,6% ғана игеріліпті. Әзірге аудан қалалардан мал мен техника бойынша толық есеп берілмеген. 2017 жылы несиеге 440 бас асыл тұқымды әрі қара 1,6 миллиард теңгеге, асыл тұқымды жылқы малы 160 миллион теңгеге алынған. Аудандардың есебі бойынша жыл басынан бері несиеге 1768 тайынша торпақ алынған. Алайда нақты есеп бойынша 127 бас қана тіркелген. Көптеген шаруалар техниканы несиеге ала алмаймыз деп шағымданады. Алайда техника несиеге алу үшін барлық құжаттар дұрыс болуы тиіс. Оған әкімдер жұмыс жасау керек. Снижен объем инвестиций в Жаңаркенском районе 36%. Биылғы жылы Жаңарқа ауданында инвестиция тарту 36%-ға, Нұра ауданында 28%, Қарағанды 87%, Теміртау 46%-ға төмендеген. Жезқазғаннан басқа қалаларға инвестиция таратылмаған. Облыс әкімі орынбасары Серік Шайдаровқа инвестиция төмендеп кеткен аудан әкімдерімен жеке сөйлесіп, мәселені шешуді тапсырды. Сондай-ақ Бұқаржа ауданына қарасты Қарағанды құс фабрикасына бір айдан бері су берілмеген. Су мекемесі мемлекеттік болғандықтан аудан көлемінде сумен қамтуға міндетті. Екі компания арасындағы іс сотқа жіберілген. Облыс әкімі Бұқаржа ауданының әкіміне ескерту жасады. Аумағындағы мәселелерді шынында да әкім шешу керек қой. Қалай шешетін ол? Өзіңіз білесіз. Бірнеше рет осыны облыс көлемінде қарап отырмыз сол. Азғантай ғана кішкентай мәселе. Егер бұл жекеменшік компания болса екен, мемлекеттік компания, соған сіздің шамаңыз келмей отыр, Шакурашев Қалиевич.
Сонымен қатар Қарағанды азық-түлік құны көтеріліп келеді. Орам жапырақ орташа есеппен 25%-ға қымбаттап кеткен. Тіптен кейбір сауда орындарында орам жапырақтың бағасы 50%-ға дейін жоғарылаған. Облыс әкімі өзінің орынбасары Серік Шайдаров пен сала басшыларына бағаны тұрақтандыруды ескертті. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахармызда әдеп жөніндегі уәкілдердің оқу курсы аяқталды. Бір апта бойы 15 мемлекеттік қызметкер өз жұмыстарында кездесетін түрлі дауларды түсініспеушілікті дұрыс жолмен шешуді үйренді. Бұл жұмыстар мемлекеттік қызметтегі әдептілік деңгейін көтеру мақсатында жүргізілуде. Оқу жиындарын аяқтаған мамандарды облыс әкімі аппаратының әдеп уәкілі Сандуғаш Асылбекова мен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы Жандос Сарсенов құттықтады. Әдеп жөніндегі уәкілдерді оқыту шаралары мемлекеттік қызметтегі әдептілік деңгейін көтеру мақсатында ұйымдастырылды. 40 сағаттық оқуды облысымыздың аудан қалаларынан жиналған 15 маман аяқтады. Мемлекеттік қызметкерлер психологиялық және медиация бойынша білім алды. Бүгінгі әдеп жөніндегі уәкілдердің оқуы осы біздің Қарағанды аймағы бойынша мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттіктің департаментінің бірге ұйымдастырылып отыр. Сабақтың ең негізгі мақсаты әдеп жөніндегі уәкілдердің заң шеңберінде көрсетілген құзыреті мен міндеттерін орындау барысында қалай орындайды, қандай формалары бар, қандай методтары бар, солардың бәрін өзінің функциясын қалай деп айтсам екен, өзінің функциясын ары қарай жүзеге асыру бойынша көп мағлұмат алады. Қазіргі уақытта Қарағанды облысы бойынша әдеп жөнінде қызметте 21 адам жұмыс атқаруда. Олар өздеріне қосымша міндетті жүктеп алған мемлекеттік қызметкерлер. Оқу жиынының соңғы күнінде қатысушылар алдында мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің басшысы Жандос Сәрсенов сөз сөйледі. Ол оқыту үрдісінде жинақталған білімдер мен дағдылар әдеп жөніндегі уәкілеттің жұмыс сапасын жақсартуға мүмкіндік беретіндігін атап өтті. 100 нақты қадам ұлттық жоспардың шеңберінде елбасының тапсырмасы болған болатын. Сол кәсіби мемлекеттік аппаратты құру туралы осы тапсырмалар жүйеге асырудың аясында осы 2016 жылдан бастап мемлекеттік органдарда әдеп жөніндегі уәкілдер енгізілді. Әрине, әдептілік сақталмай, тәртіп болмастан мемлекеттік органдағы бір қандай да бір кәсібилік туралы айтуға болмайды. Сондықтан да осы жаңадан енгізілген институттың маңыздылығы осымен байланысты деп санаймыз. Қазір уақытта осы енгізілген әдеп жөніндегі уәкілдердің барлығы өздерінің жұмыс істеп жатқан жұмыс орындарында қандай да бір абыройы бар, айтқан сөздері қабылданатын, өтетін азаматтар болып саналады. Бір апталық оқудың аяқталуына орай Жандос Сәрсенов әр қатысушыға сертификат табыстады. Атап өту керек, мұндай оқыту шаралары алдағы уақытта да жалғасатын болады. Келесі дәл осындай жиын күзде мемлекеттік басқару академиясының филиалында өткізіледі деп күтілуде. Айдар Дәуренұлы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде индустрия 4.0 және цифрлық машина жасау білім беру кешені ашылды. Аталмыш жоба Сағынов оқулары аясындағы халықаралық ғылыми практикалық конференция барысында жүзеге асты. Ғылыми жиын білім ордасының 65 жылдық мерейтойына тұспа-тұс келіп отыр. Шара барысында ғалымдар техника саласындағы ғылыми жобалары бойынша баяндама оқып тәжірибе алмасты. Басқосуға отандық және шетелдік инженер ғалымдар да атсалысты. Әбілқас Сағынов оқулары осымен 10-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Әбілқас Сағынұлы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің алғашқы ректоры, Қазақ ұлттық академиясының академигі, ғалым пайдалы қазбаларды игерудің ғылыми мектебін қалыптастырған тұлға. Академиктің басшылығымен Қарағанды көмір бассейнінде кешенді тәжірибелік және өндірістік сынақтар жасалған. Пленарлық мәжіліске отандық, шетелдік ғалымдармен бірге Қазақстан Республикасы парламент, президент әкімшілігі, білім және ғылым министрлігінің өкілдері және облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев те қатысты. Мемлекет басшысы алға қойған міндеттерді табысты жүзеге асыру үшін мұнда біз ғылым мен өндіріс білімді бірге қарастырып жатырмыз. Тың идеялар Қарағанды өндірісі мен білім беру үрдісін дамытуға аса қажет.
Конференция аясында аталмыш білім ордасында индустрия 4.0 және цифрлық машина жасау білім беру кешен ашылды. Ғылыми жиынға 45 мемлекеттен 750-ге жуы ғалым келген. Пленарлық мәжілістен кейін секциялық конференция ұйымдастырылды. Онда ғалымдар техника саласында өзекті мәселелерді талқылап, өзара тәжірибе алмасты. Schneider Electric. Центр КРГТУ. Бұл кешен Schneider Electric, Mitsubishi Electric және Флоор система орталықтары көмегімен құрылды. Аталмыш корпорациялар автоматтандыру саласындағы әлемнің жетекші өндірушілері болып табылады. Ғылыми білім беру кешені Delta Electronic компаниясының Қазақстандағы ресми өкілі Prom Electrosystem жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен жабдықталған. Қазмұнайгаз автоматика мен университет арасында өнеркәсіптік автоматтандыру саласындағы білім беру және инновациялық қызмет саласындағы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Сондай-ақ конференцияға қатысушылар білім ордасының негізін қалаушы академик Әбілқас Сағыновтың туған жер жобасы аясында ашылған Қарағанды мемлекеттік техникалық университет профессорлар аллеясына ескерткішін алдына гүл шоқтарын қойды. Конференцияның негізгі мақсаты мемлекеттік индустриализацияландыру бағдарламасы аясында шикізат секторынан арылып өндеуші жүйені қалыптастыру. Әжірқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қаламыздағы мектеп оқушыларын ата-аналары мен ұстаздары салют жазғы демалыс сауықтыру лагеріне шығарып салды. Сауықтыру орталығы Бұхар Жырау ауданына қарасты Асыл ауылының жанында орналасқан. Онда бірінші топпен көпбалалы отбасылардың балалары жіберілді. Лагерге алғашқы лекпен аз қамтылған және көпбалалы отбасылардың балалары кетті. Демалыс мерзімі 12 күн, жолдама бағасы 30 000 теңге. Алайда осына әлеметтік жағдай төмен жанұялардың балаларының демалу құнын қалалық әкімдік төлейді. Бұл жолы 425 оқушы демалыс және сауықтыру орталығына жіберілді. Қала бойынша жазғы лагерде 5 ауысым болады деп жоспарлануда. Онда 2 000 оқушы қамтылуы тиіс. 5 мезгілдік тамақтандыру ұйымдастырылған, және де лагерда жұмыс істейтін спорттық ойындар, онда ағылшын тілін үйрену, бассейн, күннің ауа райына байланысты бассейн бар, яғни сауықтандыруына барлық жағдай жасалынады балалардың. Енді ойлаймын, балалар жақсы демалып қайтады деген ойдамыз. Дамир Жартыбаев 74-ші мектептің оқушысы, 7-ші сыныпты бітірген. Бұған дейін де ол жазғы лагерге бірнеше рет барған. Оның айтуынша лагерде демалу өте қызықты әрі пайдалы. Ал 6-шы сыныпты аяқта отырған Елдар айтжанып болса, демалыс орнына алғаш рет барғалы тұр. Балалар жаңа достармен таныспақ. Мен жазғы лагерге салютке барам. Сол жерде мен демалам. Ол жерде күшті қыдыртады, бассейн бар. Демалыстар, секциялар бар, спорт секциялар. Мен лагерға барам, лагерға мен барғым келеді. Мен өз достарыммен бірге барып ойнаймыз. Лагерға бірінші рет бара жатырмын. Біз 36-шы мектептен баратырмыз. Мен 6-шы сынып оқимын. Салют лагерінде барлық жағдайлар жасалған. Онда шахарымыздағы өнер мектебінің мамандары оқушыларға қосымша білім беру, дамыту шараларымен айналысады. Бұл шара күзге дейін мектеп оқушыларының жазғы демалыс кезінде ұйымдастырылады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Бүгін қаламыздан тарихи-мәдени экспедиция бастау алды. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында ұйымдастырылған экспедиция тарихи орындарды зерттеуге бағытталған. Бұған белсенді жастармен қатар жоғарғы оқу орындардың ғалымдары да қатысуда. Шаһарымыздан бастау алған сапар Бұқар Жырау, Қарқаралы, Шет, Ақтоғай аудандарында жалғасады. Ал экспедиция жұмысы 30 маусымда Ұлытау өңірінде аяқталады. Экспедиция Ұлы Дала елінің киелі мұрасы республикалық тарихи экологиялық акциясының 3-ші кезең аясында ұйымдастырылып отыр. Тарихи орындарды зерттеу жұмыстарына этномәдени бірлестіктердің өкілдері, жаңғыру жолы қозғалысының жастары, қоғам қайраткерлері, ғалымдар мен сарапшылар қатысуда. Олардың мақсаты елбасымыздың бейбітшілік пен келісім үлгісін ұсынып, рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру, бірегейлік пен ұлттық бірлікті нығайту болып табылады. Осы Қазақстан халқы ассамблеясының жұмыс аясында да әр түрлі ірі-ірі акциялар, үлкен шаралар еліміздің түкпір-түкпірінде жүзеге асып жатқан білесіздер. Солардың бірі осындай әсіресе біздің мынау жастарымызды елін, жерін сүйуге, патриоттыққа тәрбиелеуге, туған жерінің тарихын түгендеуге тікелей әсері бар осындай жобалар екен белгілі. Экспедиция мүшелерін шығарып салу салтанаты қаламыздағы достық үйінде өтті. Ол жерде ғалымдар мен жастарға ақ тілектер айтылып, аталған мекеменің қызметкерлері экспедиция мүшелерін құрметпен шығарып салды. Міне осылайша 30-ға тарта қатысушы шаһарымыздан қасиетті Қарқаралы жеріне бағыт алды. Ол жақта мамандар тарихи орындарды аралап шығып, зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Бұдан кейін 21 маусымда экспедиция мүшелері Шет, Ақтоғай аудандарына аттанатын болады. Мамандар бұл экспедиция келер ұрпаққа үлкен сабақ болатындығына сенеді. Қасиетті жерлердің барлығын жастарға насихаттау үшін ол бүгін ғана пайда болған идея емес. Ол біздің ата-бабамыздан келе жатқан үлкен бір ұлттық ұстанымымыз. Өйткен ұрпақтан ұрпаққа бұл жалғасып келе жатыр. Кешегі Бұқар Жырау баба айтқан идеялардың барлығы 18-ші ғасырда, 19-ші ғасырда, 20-ші ғасырдың басында алаш зиялы жалғастырды. Енді бүгінде елбасы сол идеяны ары қарай жалғастырып, өйткені бүгінгі жалғастырған идеяның өте бір ерекше маңызы бар, өйткені біз тәуелсіз ел болғанда бұл жалғасып отыр. Экспедиция мүшелерінің Қарқаралы жеріндегі сапары бір күнге созылады. Жалпы бұл жұмыстар маусым айының соңында Ұлытау өңірінде аяқталатын болады. Ал шілде айында Қазақстан халқы ассамблеясының туымен саяхатшылар күнделігі Павлодар облысының мамандарына табысталады. Бұдан кейін бұл жұмыстар Павлодар өңірінде жалғасады. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбек, Дастан Шанин, бірінші арнада телеарнасы. Қарағандыда татар башқұрт халықтарының ұлттық мейрамы Сабантой өткізілді. Аталмыш мереке арқа жерінде осымен 24-ші рет ұйымдастырылып отыр. Шараға Татарстан Республикасының халық әртісі Рузиля Хайреддинова қатысты. Арнайы келген қонақ Татарстан мемлекетінің басшысы Рустам Минихановтың құттықтау хатын табыс етті. Шахармыздың орталық саябағында бүгін ән мен күй қалықтап тұр. Мерекені тамашалауға келген халықта есеп жоқ. Достықты дәріптеген қазақ ел үшін мұндай мейрамның маңызы ерекше. Өйткені Сабантой қашаннан берекемен бірлік достықтың мейрамы. Қарағандыда Сабантой 1994 жылдан бері тойланып келеді. Татар тілінен аударғанда жер өңдеу тойы деген ұғымды білдіреді. Нәпақасын еңбектен тапқан татар халқы көктемгі егіс науқанын осылай ойын сауыққа ұластырған. Мерейлі мерекені тойлаудың астарында егін мол болсын деген жұрттың ақ тілегі мен арман мұраты жатыр. Шаһарымызда өткен мейрамға арнайы келген Татарстанның халық әртісі Рузиля Хайреддинова өнер көрсетіп мерекемен құттықтады. Сондай-ақ Татарстан мемлекетінің басшысы Рустам Минихановтың құттықтау хатын табыс етті. Татарстан Республикасы Дәулет Советі әкіметі есімінен әм шәқсан өзім сізді татар халқының милли байрамы Сабантойы оңайынан ихлас құттықтаймын. Самый главный праздник татарского народа. Сабантой біздің татар халқының басты мейрамы. Осында татар халқы тұрып жатқаны мені қуантады. Себебі Қазақстанға келсем, өз елімде жүргендей сезінем. Барша татар халқын мерекемен құттықтаймын.
Сабантойда мереке елермен қатар өзге де ұлт өкілдері жиналған солардың бірі кәріс этномәдени бірлестігін төрайымы Лилия Ким. Ол татар башқұрт халқын мерекемен құттықтап, өз жылы лебізін білдірді. Праздником великим. Мен татар башқұрт халқын осындай керемет мерекелермен құттықтаймын. Аспанымыз ашық, достығымыз мәңгі болсын. Бұл күні татар башқұрт ұлт өкілдерімен қатар қала тұрғындары да ән салып би биледі. Мерекені Ихлас қоғамдық орталығы ұйымдастырған. Іс-шараның мақсаты Сабантой ұлттық мейрамын өскелең ұрпаққа насихаттау және халықтар достығын нығайтуға, ел бірлігін сақтауға үлес қосу болып табылады. 24-й Сабантой. Бүгін біз Татарстанның Қазақстандағы мәдениет күндерін атап өтіп жатырмыз. Бұл 24-ші рет ұйымдастырылып отыр. Келген жұртшылыққа өзіміздің мәдениетімізді, дәстүрлі ойындар мен әдеп қорыптарымызды көрсететін боламыз. Және бұл мейрамды Астана қаласының 20 жылдығына орай өткізіп отырмыз. Дәстүрге сәйкес бұл күні түрлі салада тер төгіп жүрген еңбек адамдары марапатталды. Мерекеден соң ұлттық ойындар ойнатылды. Білекті жігіттер қапшық лақтырудан сынға түссе, бос кілемде балуандар белдесті. Осылайша еңбек пен береке бірліктің мейрамы бар сән салтанатмен аталып өтілді. Әжірқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында соңғы 5 айда балалардың қатысуымен 10 жолы көлік оқиғасы тіркелсе, 4 төтенше жайт орын алған. Демалыс мезгіліндегі осындай оқиғалардың алдын алу мақсатында облыстық білім басқармасы мен ішкі істер департаментінің мамандары қауіпсіз жаз деп аталатын акция жұмысын бастады. Жаз шығып оқу аяқталғаннан кейін мектеп жасындағы балалар лагерлер мен басқа да демалыс орындарына аттанады. Ал осы мезгілде қызметтер қыза түсетін құтқарушылар болса, жол жүргенде суға шомылғанда сақталмайтын қарапайым қағидалардың соны орны толма жағдайларға алып келетін айтады. Қарағанды облысында соңғы 5 айда балалардың қатысуымен 10 жол көлік оқиғасы тіркелсе, 4 төтенше жайт орын алған. Сондықтан мамандар балалар мен ата-аналарға демалу маусымында барынша сақтық шараларын сақтады. Дети должны знать телефоны экстренных служб. Біздің құтқару тобы жаз бойы қызу жұмыс атқарады. Себебі дәл осы мезгілде төтенше жағдайлар көп орын алып жатады. Балалар оқыс оқиға кезінде уақыт жоғалтпай бірден жедел қызмет телефонына хабарласуы керек. Және оны жатқа білулері тиіс. Нөмір 92-ші гимназияның 5-ші сынып оқушысы Рахымбай Әлтайыр да бүгінгі акцияға қатысушыларын бірі. Демалыс маусымында жергілікті лагерлердің біріне баруды жоспарлаған Әлтайыр мамандар айтқан қауіпсіздік ережелерімен толық танысып, білмейтін тұстарын тағы бір пысықтап жатыр. Бүгін қауіпсіз жаз шарасы өтіп жатыр. Бұл жерде қауіпсіздік ережелерін мен ұстаймын. Үлкендердің рұқсатынсыз суға шықпаймын. Төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында жыл сайынғы қауіпсіз жаз акциясын Қарағанды облыстық білім басқармасы, ішкі істер департаменті мен құтқару қызметі ұйымдастырып отыр. Аталмыш шара аймағымыздың қалалары мен аудандарында да өткізіледі. Акция барысында жаз мезгіліндегі қауіпсіздікті сақтау шаралары түсіндіріліп көрсетіледі. Жалпы шара аясында қала бойынша 5 мыңнан астам бала, ал облыс бойынша 80 мыңға жуық жасөспірім қамтылмақ. Іс-шара барысында арнайы балалар үшін дайындалған қауіпсіздік ережелері тақырыбындағы танымдық қойылымдар мен бірқатар ережелер көрсетіледі. Акция соңында қала мектептерінен келген 100-ден аса балаға түнде де күндізде жарқырап жанатын арнайы жапсырма қағаздары таратылды. Бұл жапсырмалар жол бойындағы кетіп бара жатқан балаларды айшықтап көрсетіп тұратын болады. Айта кетейік, аталмыш акция маусым айынан бастап тамыз айының соңына дейін жалғасатын болады. Әжірқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік қызмет органдарының 20 жылдығын атап өту аясында мемлекеттік қызметкерлер арасында алға басу движение вперед қайырымдылық жүгірісі өтті. Аталмыш марафон Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаментімен және Қарағанды қаласы әкімдігімен бірлесе отырып ұйымдастырылды. Іс-шараның ерекшелігі Астана, Алматы қалаларында және барлық облыс пен аудандарында бір күнде, бір уақытта, бір стартпен өткізіліп насихатталды. Yeah.
Салауатты өмір салтын ұстануға бағытталған жарысқа бас аяғы 600-ге жуық адам қатысты. Мемлекетті қызметкелер мен түрлі сала мамандары қолдауға арнай келген қарағандылық спортшылар жүгіріп өтті. Марафонның мақсаты елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан халқына жолдауына сәйкес бұқаралық спортты дамыту, мемлекетті қызметшілер арасында салауатты өмір салтын насихаттау және спортқа баулы болып табылады. Мұндай қайырымдылық жүгірістер ерікті бастамамен облысымыздың барлық қала және аудандарының мемлекет қызметшілерін арасында бір уақытта өткізілді. Біріншіден бұл елбасымыздың өткенде барлық қазақстандық азаматтарды спортпен шұғылдануға шақырған оранына, яғни салауатты өмір ұстан, салауатты өмір салтын ұстануға шақырған оранымен сәйкес келеді. Екіншіден бұл марафонның қайырымдылық деп жатқан себебіміз, қазір облыс бойынша 1-2 мыңға жуық қызметшілер осы облысымыздың қаламыздың тұрғындары қатысып жатырда шамамен 1 400 000 ақша жиналды. Бұл ақшаны біздер осы елімізде емделуге мұқтаж болып жатқан балаларға жұмсайтын боламыз. Жарыстың мақсаты салауатты өмір салтын қалыптастырып қана қоймай, сонымен қатар балаларға өмір сыйла, қайырымдылық жобасына қолдау білдіру болып табылады. Марафонға қатысқан әр қызметкер қалауы бойынша акцияға ақшалай көмектесті. Осындай қайырымдылық іс-шараларды өткізу арқылы мемлекеттік қызметшілерді салауатты өмір салтына баулу. Қарағанды облысы қоғамдық сақтау мекемесінде қайырымдылыққа қатысты іс-шаралар ұйымдастырылып тұрады. Бүгінгі міне өткізіп жатқан іс-шара соның біреуі. Жеңіл атлетика жарысының қорытындысы 3 номинация бойынша марапатталды. Ең белсенді ұжым тобы Қарағанды облысының сатып алу басқармасына бұйырды. Жүгіріс ақсақалы номинациясын фармация департаменті басшысының орынбасары Жанабек Жапаров алды. Ал ең кіші жас санатындағы қатысушы экономика және қаржы бөлімінің бас маманы Нұрлахан Таев атанды. Сондай-ақ барлық қатысушыларға сертификаттар табыс етілді. Айжырқын Сисен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.